Міне ағайындар, мешіттің ішінде түсіріп жатырмыз, Құдай бұйырса. Бұл жаңа мешіт деп аталады. 130 мыңдық орны бар. Қараңыздаршы, не деген әдемі, не деген сұмдық бұл. Ең орталық Азиядағы ең үлкен мешіт. Ішінің бәрін түсіріп жатырмыз. Сұмдық екен енді. Мынау бір сарайлардың сарайы. Зәулім сарайлардың ең үлкен сияқты оны. Енді мешітте сарай деп айта алмайсың ғой. Сарай дегеніміз үлкен зәулім сарайды ғимаратты айтады. Сондықтан жаман ойлап қалмасын. Құдайға шүкір, міне қараңызшы. Аллах тағаламыздың 99 аты жазылған қабырға міне. Мұның бәрі имамдар отыратын жер. Осындай үлкен. Қандай жақсы, балалар ойнап жүр. Адамдар да, туристер де келеді. Қандай жақсы. Машалла, бұл да бір қуаныш қой. Анау екінші этаж, ол жерде әйел адамдар отырады. Негізі жалпы парыз намаздан оқып жатқан кезде әйел адамдар бүйтіп жүрмейді. Тек қана ер адамдар болады.